Хабарымызды әдеттегдей спорт жаңалықтармен тәмамдаймыз. Оралдың Ястырып командасы Барыспен жолдастық кездесу өткізіп, нәтижесінде қарсыластар жеңіс тұғырынан көрінді. Шайбалы хоккейден өтіп жатқан чемпионат алдағы айда мәресіне жетеді. Толығырақ алдағы сюжеттен тамашалайық. Бұл жолы жанкерлер сенімі ақталмады. Алғашқыда қарсыластардан басым түсу мүмкіндігі болғанымен, жерлестер ойын басталған сәттен есе жіберіп алды. Алаң иелерінің әлсіз тұсын бірден байқаған барсықтар шабуылды жиілетті. Ойынның бірінші бөлімі 3-3 есебімен аяқталды. В принципе, игра получилась, хорошая. Мүмкін осының алдындағы ойындар шаршаттыма кім білген. Бүгін осы ойынымызға көңіліміз толмай келеді. Десе де алда әлі ойын бар. Жанкерлер жақсы ойын күткенімен жеңіс бар жерде жеңіс бар. Осылайша елордалық хоккейшілер соңғы 3 кездесуді де сәтті аяқтады. Бұл жеңісті біз күттік, дайындалдық. Енді алда өте жауапкершілігі зор кезеңдер келе жатыр. Ястреб командасы негізі оңай шағылатын жаңағы емес. Сәттілік тілейміз. Енді екі ойынды жерлестер сырт алаңда өткізеді деп жоспарланып отыр. Ақырғы есеп 3-6 боп қарсыластар қанжығасы майланды. Нәтиже соңғы бірнеше минутта еселенді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыр кектерінісі.